төлеген Өмірзақұлы, жат ағым құрбандарына жау деп қарамау керек. Бір нәрсені жақсы сезінуіміз керек. Егер қандай да бір адам бір діни көзқарасқа, бір жалған діни көзқарасқа түсіп кеткені үшін ол азаматты өзіне бір жау санап алатын болса, біз ешқашан оңалтумен айналыса алмаймыз. Қысқаша айтқанда, бұл кісілердің діни көзқарасы ол кісілердің негізгі өзі емес қой. Ол кісінің басындағы идеясы ол өзінің идеясы емес, ол біздің негізгі дүниетанымымыз емес. Ол адамдар құрбан. Ол адамдарға осы ақпарат басына келген, осының салдарынан ол адам белгілі бір уақытта кішкене адасып жүр дейміз бе, қалай айтамыз, қателесіп жүр. Өзінің басындағы ақпараттарға толығымен жүрегімен арасында бір қиыншылықтар бар. Осы қиыншылықтардың белгілі бір дәрежеге өтіп кеткенге шейін күтуіміз керек. Бұл енді 14 пен 29, максимум 35 жастың арасында. Кішкене ол кісілермен айналысатын болса, ары қарай семьясы болады, бала шағасы болады, басқасы болады, өмірі бар, басқа бір қоғамға араласып кетеді. Бұған біз көзіміз жетіп отыр. Бұл арадағы ашықтық осы біреуде 15-тен, ең төмені 14 пенен, ең жоғарысы 35 жастың арасында кейде осындай түсініспеушілік мәселелер болып жатады. Құрылған мақсатымыз да осы. Осы арадағы азаматтармен жұмыс жасау.